Назарларыңызға спорт жаңалықтары. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына және рухани келісім күніне орай Шымкент қалалық дін істері басқармасының және Сарын қоғамдық қайырымдылық қорының ұйымдастыруымен дін өкілдері арасында дәстүрлі айлық спартакиада басталды. Тартысты сайыс спорттың футбол, үстел теннисі және шахмат түрлерінен өтуде. Байрақты бәсекенің ашылу салтанатына қала әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұқан арнайы қатысты. Рухани келісім күні еліміздегі әр түрлі ұлттар мен дәстүрлі діндердің арасындағы ауыз біршілік пен ынтымақтың, тыныштық пен тұрақтылықтың мерекесі. Татулықты ту еткен күннің құрметіне орай мегаполис аумағында діни бірлестіктер мен өкілдеріне арналған спартакиада шымылдығын түрді. Ашылу салтанатына Шыңғыс Жұмабекұлы арнайы келіп, қатысушы командаларға сәттілік тіледі. Бүгінгі біздің спартакиадамызға ислам, православ, протестант діни бірлестіктерінің қызметкерлері қатысып отыр. Менің ойымша, бұл дәстүрлі спартакиада барлықтарымызға жақсы әсер ететініне және діни бірлестіктердің арасындағы ынтымақты арттыра түсетініне сенімім мол. Дін өкілдері мұндай шаралардың берері көп екендігін айтады. Бірінші кезекте спорт денсаулық кепілі екенін ескерілсе, екіншіден діни ұйымдар арасындағы ауызбіршілік артары сөзсіз дейді. Рухани келісім болған жерде бірлік те болады, ынтымақ та болады. Ал бірлік, ынтымақ деген сөз, ол ислам деген сөз. Сол себептен құрметті дін өкілдері келе жатқан рухани келісім баршаларымызға мүбәрәк болсын, құтты болсын. Осы мерекеге арнайы осындай іс-шараларды, спорттық іс-шараларды ұйымдастырып жатқан біздің Шымкент қаласының әкімшілігіне үлкен алғысымызды білдіреміз. Алла риза болсын. Здоровье – это наше главное богатство. Денсаулық біздің ең басты байлығымыз. Бүгінгі спартакиада жан саулығы мен тән саулығын арттыруға үлкен септігін тигізетіні анық. Сондықтан ұйымдастырушыларға алғысымды білдіремін. 22 қыркүйек пен 15 қазан аралығында спартакиаданың іріктеу турнирі өтсе, 15 қазан күні ақтық финал мен жабылу салтанат өтеді деп жоспарланған. Жарысқа жалпы 16 команда қатыспақ. Ал бүгінгі Аламан спорт кешенінде өткен сайыста 10 команда кіші футболдан бақтарын сынады. Бұл шараның мақсаты сол дін арасындағы бауырлардың әрбір отанды осы Қазақстан елінің азаматтарының арасындағы ауызбіршілікті нығайту. Және де бір-бірімен жаңағыдай танысып, сыйласып, алдағы уақытта да осындай үлкен іс-шараларды бірге ұйымдастыру мақсаты. Қазіргі заманда өркениеттер арасындағы бейбіт келісімді сақтау өзекті мәселелердің бірі. Осы тұрғыдан алғанда діндер арасындағы үн қатысуды дамыту бүкіл әлемдік жауапкершілік. Ал мұндай шаралар дәстүрлі діндердің татулықта болуына мүмкіндік туғызады. Перизат Ортай, Рулан Рүстемов, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.